Так. Саламатсыз ба? Қалай жағдай ерім? Дұрысың ба? Вячеслав Ле қазақша еркін сөйлейтіндіктен науқастардың тілін тауып, олармен тез түсінісе алады. Оның облыстағы клиникалық ауруханасына жұмысқа тұрғанына көп болмаған. Көпшілік мінезді білікті маман, 10 жылдан астам тәжірибесі бар нефролог дәрігер. Қалай өзім сөйлеп кеткенін білмеймін. Күніге науқастармен сөйлеген кезде курсқа барған жоқпын. Орыс мектепті бітірген, орыс мектеп институт бітірген, жұмысқа кірген кезде содан кейін уже күніге науқаспен, коллективпен қазақша сөйлегеннен кейін қазақ тілі негізі маған берілді. Бір адам сол Қазақстанда тұрсын ба, негізі қазақ тілін білуің керексің. Лидің сөзінше, медицина саласында еңбек ету үшін тек білікті дәрігер болу жеткіліксіз. Оның бойында алдына келген әр адамның тәнімен қоса жанын да емдей алатын қабілеті болу керек. Мұндай қасиеттің маңызды екенін оның емделушілері де растап отыр. Сағат ровно 8-де Вячеслав ағай келеді, врачым. Қатты сыйлаймын ол кісіні, ол кісіге көп-көп рахмет. Күнде таңертең келіп, маған өзінің ақылын айтып, қалай істеу керек, қалай болу керек, режим қалай сақтау керек, барлығын айтады. Мен айтам жалпы, мына жерім ауырып тұр, мына жерім ауырып тұр деп. Ол соны түсіндіріп, маған моралімді көмектеседі. Жұмысына асқан жауапкершілік танытатын Лидің әріптестері алдында да мерей үстем. Ұжымдастары оның бұл қасиетінен үлгі аламыз дейді. Вячеслав Ревич өте білікті маман деп айта аламын, ауыз толтырып және де өз ісіне өте жауапты дәрігер. Қазір осы біздің облыстық ауруханада қолға алынып жатқан трансплантация несінде өте өзінің орны бар маман. Айта кетейік, ол дәрігерлік тәжірибесінде бүйрек алмастыру сынды бірнеше күрделі ота жасауға да қатысқан. Ли адам жанының арашасы болу асқан жауапкершілікті талап ететінін ұмытпау керек екенін жеткізді.